Апта басында еліміздің бас санитары Айжан Есмағамбетова көкжөтелден екі баланың қайтыс болғанын айтты. Бірі Қарағанды, екіншісі Ұлытау облысында екеуі де бала. Біріншісі екпе алмаған, екіншісі екпе алу жасына жетпеген. Жалпы көкжөтелден келер қауіп қандай елімізде осы ауру бойынша, өңірімізде осы ауру бойынша эпидахуал қандай? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде анықтаймыз хабары. Бүгін осы мәселені талқылайтын боламыз. Студия қонағы Қызылорда облысының санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Әлия Ыдырысова. Әлия Нұрмағамбетқызы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен көкжөтел деген қандай ауру, ол несімен қауіпті? Әңгімеміздің әлқисасын осыдан бастасақ. Көкжөтел ауру дегеніміз бұл ауа тамшы арқылы тез таралатын жұқпалы ауру. Бұның ауру қоздырғышы бактериялар болып келеді. Бартателла пертусис деп айтылады. Бұл қоршаған ортаға өте төзімсіз. Дегенмен де ауа арқылы жұғады деп айтып кеттім. Сонымен қатар сирек болса да ауру адам мен сау адамның ортақ пайдаланатын заттар арқылы да жұғу фактілері орын алатыны айқын. Жаңа айтып кеткен, бұл ауруымыздың көп жағдайда балалар, 8 жасқа дейінгі балалар шалдығады, оның ішінде әсіресе 1 жасқа дейінгі балалар өте ауру өткізеді өз бұл ауруды. Сонымен қатар бұл аурудың алғашқы белгілері бұл қарапайым салқын тию сияқты, яғни дене қызуының көтерілуі, мұрнының күтелуі, мазастануы деген сияқты белгілері мен пайда болады. Оның ерекшелігі осы жөтел. Жалпы бұл жөтел бас кезінде жаймен деп басталса, осы екі аптадан кейін бұл өрше түседі. Бір приступ дейді, ұстама тәріздес өтеді, түнге қарай бұл күшейе түседі. Бұл бала жөтелгенде тұншығу фактілерге дейін алып баруы мүмкін. Тұншыққанда бұл бас миының қан айналымына бұзылуы, яғни жаңағы зақымдануына алып келуі мүмкін. Әртүрлі өзінің асқыну жағдайлары, ол жаңа айтып кеткендей, бас ми қабатының зақымданғаннан кейін әртүрлі психикалық ауруға алып келуі мүмкін. Жаңағы несінің ақыл ойының жаңағы дамуына да кері әсерін тигізуі мүмкін. Жалпы бұл ауру инкубациялық кезеңі өте сене аз қысқа болып келеді. 2-15 күн аралығында дегенмен де бұл ауруса бала 6-7 аптаға дейін созылуы мүмкін. Ұзақ жазылмай жүретін ауру. Жоғарыда айтқан жағдайда, яғни уақытын өткізіп алған ғой, қайтыс болған бұл өзге өңірлерде, жалпы біздің Қызылорда облысымызда эпидемиологиялық ахуал бұл көкжөтел ауруына күдікті жағдайлар анықталып отыр. Бұл жалпы соңғы 20 жылда бұл ауру тіркелмеген болатын тұғын. Біздің өңірімізде. Өңірімізде, Қызылорда облысында. Иә, 23 жылы күдікті 4 жағдай тіркелсе, 24 жыл, яғни үстіміздегі жылдың бүгінгі дейін осы көкжөтел ауруына күдікті 154 жағдай есепке алынып отыр. Бірақ расталған жоқ, иә? Расталған жоқ дейсіз. Жоқ, оның 63% немесе 97 жағдайда диагнозы лабораториялық жолмен нақтыланды бүгінгі таңда. Ол ауруға шалдыққандар жаңа айтып кеткендей басым көпшілігі балдар. Оның ішінде 55% 1 жасқа дейінгі балалары, 42% жаңа 1 мен 5 жас аралығындағы балдар құрап отыр. Осыған сәйкес жаңағы ұйымдасқан балаларымыздың пайызы 12% құрап отыр. Қалғаны барлығы үй тәрбиесіндегі жаңа ұйымдаспаған балалар ауруға шалдығуда. Енді жалпы елімізде көкжөтел ауруынан алдын алуда жүргізіліп жатқан профилактикаға екпелер туралы айтып өтсеңіз. Бағана айтып өттіңіз, жаңағы қайтыс болған бір баланың екпе жасына жетпеген деп отырмыз. Жалпы қай жастан бастап екпе жасалады? Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысы бар, 162-ші қаулы. Осы қаулыда бекітілген ұлттық алдын ала егу кестеміз бар осы Қазақстан Республикасына сәйкесінше. Осы Қазақстан Республикасының ұлттық алдын ала егу кестесіне сәйкес осы көкжөтел ауруына қарсы екпелеріміз 2 айлығында, 3 айлығында, 4 айлығында және 18 айлығында, яғни 4 рет жүргізіледі. Жалпы осы жаңа біздің өңірімізде тіркелген аурулардың, науқастардың 88% ауруға шалдығып, алғашқы диагнозбен тіркелді деп тұрмын, соның 88% осы көкжөтел ауруына қарсы егілмегендер. Оның ішінде басым көпшілігі екпелерден бас тартқандар болып отыр. Жаңағы егілгендер де ауырып тұр бүгінгі таңда, өкінішке орай. Дегенмен де олардың 10% құрап отыр, және оны өз жерде айтып кету керек, бұл жеңіл өткізілетін шығар. Жеңіл түрде өткізіледі, және де бұл екпелерді толық егілмеген және уақытылы егілмеген балдар шалдығуда бүгінгі таңда. Сонымен қатар 4 жағдай осы екпе жасы келмеген, яғни 2 айға дейінгі балалар бүгінгі таңда осы ауруға шалдығып отыр. Жалпы жаңағы екпе алмаған балалар туралы айтып отырмыз ғой, қандай себептермен басарады көбінесе ата аналар? Енді жаңа айтып кеттім, 88%, яғни бұл 135 жағдай екпелерден бас тартып, екпелер алмаса, оның 125-і екпелерден бас тартып отыр ата аналар. Бұл көкжөтел ауруына қарсы. Жалпы біз мониторинг жүргізіп отырамыз.
бір атаналар әртүрлі себептер айтуы мүмкін. Бір атаналар бір заматында егу кабинетіне келген кезде бір екпесін аламын, екінші екпесін алмайым. Балама ауыр тиеді деп сияқты сондай уәждерін айтып екпелерін уақытыл алмауы мүмкін. Көп жағдайда жалп барлық екпелерден бас тартқандарын ішінде себеп негіз боп айтып отқандар атаналарын осы екпелер вакциналарға сенімсіздігін білдіртеді. Сонымен қатар діни көзқарасқа да байланысты екпелерден алыстап жүріп жатқан азаматтар арамызда кездеседі. Дегенмен де бұл жерде тағы да айтып кету керек, жаңағы өздеріңіз білесіздер, Меккеге баратын азаматтардың бірде бір қойылатын талаптарының біреуі осы менингитке қарсы, тұмауға қарсы екпелерін алу міндеттеледі. Ол екпелерін алып отырады, ақылы түрде жоспарлы екпелерге келгенде жаңағыдай осы қарсылық білдіріп отырған өкінішке орай фактілеріміз әлде де жиі тіркеліп отыр бүгінгі таңда. Сіздер қандай кеңес бересіздер оларға? Қазақстан жалпы осы иммундау шараларын жүргізу барысында біздің басшылыққа алып отыратын жаңағы нормативтік құқықтық актілеріміз бар ғой, сол осы актілерге сәйкес екпелер жүргізер алдында ата-аналарын міндетті түрде біз келісімін аламыз. Яғни екпе жүргізер алдында біз дәрігерлердің қарауынан өтеді бала. Қарауынан өткеннен кейін жаңағы оң нәтиже бергеннен кейін дәрігерлер рұқсат бергеннен кейін ата-аналардың келісімін аламыз. Келісім алғаннан кейін барып екпе жүргізгеннен кейін бүгінгі таңда біздің түсіндірме жұмыстармен ғана шектеліп отырмыз. Осы бас тартып атқан ата-аналардың арасында біздің қалай айтады қолымыз қысқа дегендей мәжбүрлеп егуге біздің неміз жоқ, құқығымыз жоқ, сондықтан тек қана түсіндірме жұмыстармен жүргіземіз. Биылғы жылы осы жаңа айтып кеттім, жалпы барлық екпелерден бас тартқандар 1-90-ның қорытындысымен 404 ата-ана есепке алып отыр. Облыс бойынша ата-ана емес, балалар. Осы 404 баланың ата-анасы қарсылық білдірген, соның 12-сі біз жаңағы түсіндірме жұмыстарының нәтижесінде осы екпе жүргізуге қайттан көзқарасын өзгертуге қол жеткізіп, осы екпелерін жүргіздік. 12 баланы біз қамтыдық бұл. Күнтізбеден шеттетіліп қалмай ма олар? Мысалы жаңа кеш салса да олар ешқандай әсер етпейді ме? Бұл жерде мынандай моментті айту керек. Екпе жүргізер кезде жаңа айтып кеттім, дәрігердің қарауынан кейін рұқсат бергеннен кейін барып егіледі. Сонымен қатар екпе жүргізер кезде егер де денсаулық жағдайында ақау болатын болса, дәрігерлер уақытша оған шегініс береді. Уақытша болғанда медициналық шегініс беріледі. Медициналық шегінісінің өзі тұрақты болады, уақытша болады. Уақытша жаңағы көп жағдайда жаңағы жұқпалы аурулармен ауырып жатса, 2 апта көлемінде екпелерге уақытша тоқтатуға кеңес береді де, ауруға өзге аурумен ауырып келген себебінде толығымен сауығып кетсе, сауығып кеткеннен кейін барып екпе жүргізуге болады. Сонымен қатар тұрақты деп айтып отырмын. Тұрақты ол екпелерді ол егу жұқпалы аурулардан қорғалғысы келсе де жаңа екпе арқылы ол жүргізе алмайды, өйткені жаңа айтып кеттім ғой, тұрақты медициналық шегініс беріледі. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының беретін кеңесіне сәйкес біз осы жұқпалы ауруларға қарсы ауруды вакцинамен басқарылатын жұқпалы аурулардың алдын алу үшін біз 95 мақсатты топтағы балалардың 95% қамту керекпіз. Неліктен 95? Осы 5% неліктен 100 емес? Осы 5% осы жаңа айтқандай денсаулық жағдайына байланысты екпелерін алғысы келсе де ала алмайтын балдарды біз қорғау үшін біз өзге сау балдарды, яғни 95 иммунитет қалыптастыру үшін сол 95% біз қамту керекпіз. Дегенмен де әлде де бүгінгі таңда ата-аналар арасында түсініспеушілік орын алып жатыр. Жұқпалы ауру тіркеліп жатқан жоқ, неге егеміз, не қажеттілігі бар деген сияқты. Немесе бір ата-аналар одан да екпе алып ауырғанша дейді, жұқпалы аурумен ауырып иммунитет, мәңгілік иммунитет қалыптастырып сөйтіп өткізген артық деп айтады ата-аналар. Бірақ дегенмен де әр ауруды әр бала әр түрлі өткізеді. Кейбіреулер жеңіл түрде өткізуі мүмкін, кейбіреулер ауыр түрде өткізуі мүмкін. Сондықтан біз балаларды екпе алмай, жаңа айтып кеткен жұқпалы ауруды жұқтыртып иммунитет қалыптастырамын деп отырғанда асқыну жағдайларына тап келіп өкініп қалу әбден мүмкін. Сондықтан біз ата-аналарымыз шақыратынымыз осы екпелерді уақытылы және толық жүргізілуіне атсалысса. Енді жалпы мынау көкжөтел өршіген тұста көпшілік орындарда қандай да бір шектеу шаралар енгізіле ме? Жалпы біздің басшылыққа алып отырған осы індетке қарсы шаралар жүргізу барысында жаңа көкжөтел аурудың біз 13-ші Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінің 13-ші бұйрығын басшылыққа аламыз. Бұл бұйрықта жаңағыда қойылатын шектеулер туралы айтылмаған, тек қана қойылатын біздің шектеуіміз қарым қатынаста болған байланыстағы азаматтар, оның ішінде де жөтелі бар болса оқшауланады, және бұл оның ішінде ұйымдасқан ұжымға және жаңа айтып кеткен балабақшаға, мектептерге, интернаттарға, жабық ұйымдарға баратын азаматтар болатын болса, солардың ішінде егер жөтелу клиникалық белгілер болады, соларды ғана шектейміз, және бактериологиялық зерттеу қорытындысы 2 рет теріс нәтиже бергеннен кейін барып бізді жаңа ұйымдасқан ұжымға қосуға мүмкіншілігіміз бар. Басқа өзге жаңа айтып кеткендей шектеулер, жаңа карантин ондай біз қоя алмаймыз.
жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, кейбір ата-аналар жаңа ауыр көтереді екпен алғаннан кейін. Расымен де сондай ма негізі? Жалпы бұл вакцина дегеніміз, бұл былай қарапайым тілмен айтатын болсақ, ауру қоздырғышының арғызаға енгізген тәріздес болып келеді. Вакцинамыз өзі тірі болады, өлі болады. Тірі вакцинамыз болғанда ішінде құрамында жаңа ауру қоздырғышының әлсіретілген вирусы енгізіледі ағзаға. Адам ауырмаса да ауырған тәріздес денеде өзгеріс болады. Яғни дене қызуы көтерілуі мүмкін, әбден мүмкін. Ол кезде жаңа дәрігерлер екпе салып жатқан кезде ата-анаға түсіндіреді. Иә, дене қызуы көтеріліп жатса, дәрі-дәрмектерін беріп, назначениесін беріп отырады. Ол қалыпты жағдай. Жаңа екпе салғанның орны қызаруы, ісінуі, жаңағы айтқандай жаңағы шамалы мазасыздану деген сияқты ол қалыпты жағдай. Ол жаңағы егуден кейінгі қолайсыз көріністердің қатарына жатпайды. Ал асқыну жағдайлары болып жатса, бала қатты мазасызданып, денесі қызуы өте жоғары көрсеткіштерге жетіп жатса, міндетті түрде дәрігерге көрінсе, бірінші кезекте бұл балаға медициналық көмек көрсетіледі. Бұл балдардың тағы да есебін жүргізіп отырамыз. Жаңа егуден кейінгі көріністерін орын алып жатса, біз міндетті түрде мониторинг жүргізіп жатамыз. Бүгінгі таңда бізде екпелер жаңа айтып кеткендей, айтарлықтай жаңағы егуден кейінгі қолайсыз көріністер болып жатқан фактілер болған жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді жаңа көрсетілген алдын алудағы басты жол вакцинациялау деп айтып жатсыз ғой. Қосымша тағы қандай сақтық шараларын ұстануға кеңес бересіз? Жалпы бұл ауру жаңа айтып кеттім, ауа тамшы арқылы жұғады. Вакцинация міндетті түрде жаңағы алдын алудың тиімді жолы вакцинация деп айтып отырмыз. Дегенмен де тағы да сақтық шараларының бірі ол жеке басын гигиенасын сақтау. Ауру белгілері анықталып жатса, ол міндетті түрде дәрігерлік көмекке жүгіну. Сонымен қатар көпшілік баратын жерлерге мүмкінше шектеу қою. Сонымен қатар жаңағы ұйымдасқан ұжымға баратын болса да, балдарды сабаққа жібермей, балабақшаға жібермей деген сияқты жүгінсе, дәрігерлердің көмегіне жүгініп отса, ол да әрі қарай таралып кетуіне әлде қайда не береді, көмек береді. Сонымен қатар ауа алмасу режимін сақтап отырса балалардың, және сонымен қатар жаңағы иммунитетін күшейтуге жаңағы дәрумендер, жаңағы жеміс-жидектерді тұтынып балдардың денсаулығын нығайтуға жұмыс жүргізу керек. Енді осы көкжөтелдің біздің өңіріміздегі эпидахуалдың тұрақты болуына ауа райының қандай да бір әсері бар ма? Бізде мысалы қазір аптап ыстық болып жатыр ғой. Жоқ, бұл әсер жаңа айтып кеткендей бактерия қоршаған ортада төзімсіз. Яғни қоршаған ортада ол ұзақ сақталмайды. Ол температура ыстық болсын, төмен болсын, жаңа айтып кеткендей, ол қоршаған ортада төзімсіз болады. Сондықтан да бұл жерде бұл ауа райының жаңа ыстықтығы өршіп кетуіне бұл ешқандай әсер етпейді. Бұл жерде тек қана әсер ететініміз жаңағыдай кеш анықталуы. Сонымен қатар ауру белгілері болса да жаңағыдай оқшауланбауы, сонымен қатар жаңағыдай көпшілік жерге баруы, сонымен тағы да бір несі өз уәжі жаңағы екпелерін алмай жаңағы бас тарту болып осы бас себептер болып келеді. Себептер болып табылады. Жақсы. Әлия Нұрмағамбетқызы, сіз уақытыңызды бөліп студияға келген үшін алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бұл анықтаймыз хабары болатын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.